Өзімде мына екшектің бірін тартта, бірін сәл-пәл кембұра нағыз қазақ, қазақ емес нағыз қазақ домбыра деген. Сол домбырамен де бір ән айтып берсем ба деп ортаға мына шапанымды киіп шығып тұрмағайын. Бұл шапан домбыраға ғана жарасатын шапан ғой деп ойлаймын. Ана тіл туралы ән жазғанмын, сол әнді сіздерге орындап берсем деймін ағайын. Ана тіл. Қазағым менің қазағым, түбірің көне түрік екен. Кешегі ұлы Абайдың қалың ел қайран жұрт екен. Көңілі ашық аңқылдақ, әлемде жалғыз ұлт екен. Ал бірақ кейде тіліңмен өзгеге жүрсің күлкі боп. Мысалға алып қарашы, жеті ата жеті жұрты жоқ. Жануараң мен құстың да үнінен басқа мүлкі жоқ. Арсылдап тұрған түлкі жоқ, қорсылдап тұрған кірпі жоқ. Кісінеудің орнына қыңсылап тұрған жылқы жоқ. Ал кейбір біздің қазақтың тіліне деген құлқы жоқ. Аңырап тұрған бұлан жоқ, аңырап тұрған құлан жоқ. Саңқылдаудың орнына қарқылдап тұрған қыран жоқ. Ал кейбір шала қазақтар алғайсың тәлім бұдан көп. Бабамның сөзі жүйелі, анамның тілі киелі. Қазақпыз десек бір шоу өзіме келіп тиеді. Шынында кейбір қазақтың тілінің сынған тиегі. Тұрғам жоқ көпке кінартып, жүрген көп тілді құмартып. Бабамның асыл сөзінен анамның сүті тұраңқып. Өз тілін балаң білмесе, мылқау қып туғанның артып. Тіл үшін талай жан көшкен, ел үшін талай қан кешкен. Әруағыңнан ұят боп тұрау, найзалы бабамнар кескен. Ана тілімнің қадірін шығарма халқым мәңгі естен. Ана тілімнің қадірін шығарма халқым мәңгі естен.